Қазақтың саны көбейтіп жатырмыз. Бізде гендер политикасы. Кеше ғана әйеліне құшақ-құшақ гүл беріп, баласын тәрбиелеп отырғанына алғыс айтып жүрген блогердің сыйқы бұл. TikTok желісінде Айтуған Ғалымов деп танылған блогер заңды некедегі әйеліне ескертпестен басқаға үйленген. Тоқалы бейтаныс болса бір басқа, бірақ ол да блогер, әрі осы уақытқа дейін отбасылық дос болған. Еркоша лақап атымен танылған бұл онлайн саудагерде енді сынның астында қалды. Айтпақшы, қос блогерді үнемі бақылап жүрген желі қолданушылары Еркоша Айтуғанға үшінші әйел болып тиді деп жазуда. Сонымен қатар әлеуметтік желіде оның аяғы ауыр екені де айтылуда. Бұл той халық арасында қызу талқыға түсті. Бірі хайп деп сенгісі келмеді, енді бірі басқа жігіт құрып қалды ма деп жазды. Ал блогер Айтуған 2 отбасым бар, оған қоса 15 миллион қарызым бар деп мақтана желіге сурет жүктепті. Ал оның бұрынғы жұбайы Эльнура Ғалымова әзірге ешқандай мәлімдеме жасамады. Алайда әлеуметтік желіде өзін Эльнураның әпкесі ретінде таныстырған әйел сіңілісінің екінші әйел алуға рұқсат бермегенін және Айтуғаннан өз туыстарының теріс айналғанын айтуда.